жыл сайын 20 мыңнан аса жұп бедеулікпен зардап шегеді. Себеп салдары сан қилы. Алайда әр мәселенің өз шешімі бар. Бүгінде бір перзентке зар болған ерлі зайыптылардың жалғыз жұбанышы Эко болып тұр. Бүгінгі бағдарламада осы тақырыпты арқау етпекпіз, армысыздар. Елімізде 22 жылдың ішінде жасанды жолмен ұрықтандыру нәтижесінде 14 мың бала дүние есігін ашқан. Соңғы 7 жылда мемлекет тарапынан осы салаға 4 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Мәселен, 2010 жылы 100 квота бөлінсе, 2016-да 900 берілген. Бірақ мұның өзі әлі де аздық етуде. Квотаға ілікпегендер біртіндеп ақша жинап, немесе несие алып, ұрықтандыру орталықтарына ең кемі 1 миллион теңге қаражатын салуда. Ал бұған қол жеткізе алмай отырғандар қаншама? Экстракорпоралды ұрықтандыруды қымбат ететін жағдай ол дәрі қолдану. Гормондық дәрілерді біз қолданған кезде әйелден ай сайын шығатын әдеттегі бір ұрықты емес 5-6-10 шақты ұрық алып тездетіп аналық арманына жеткізуге тырысамыз. Сол кезде гормондық дәрілер қолданамыз, олар өте қымбат. Біздің елде екесе қымбат, Ресейге қарағанда. Өкініштісі сол. Ем-дом шарасы кезінде қолданылатын дәрілердің бағасы 700 мың теңгені құрайды. Яғни жүкті болу үшін қаражаттың басым көпшілігі препараттарға жұмсалады. Оған көпшілігінің жағдай келе бермейтіндігі бесенеден белгілі. Сол жайттарды ескере келе орталық дәрі қолданбайтын әдісті ойлап тапқан. Мұндай тәжірибе Англия, Жапония сияқты дамыған мемлекеттерде жиі қолданып келеді. Осының арқасында ұрықтандыру екі есеге арзандап отыр. Қарап отырсаңыз, бедеулік ол үлкен проблема қазір кезде. Қазір, мысалы, біз акциялар өткізіп тұрамыз. Жеңілдетіп осы үш ай бойы Астанада орталығымыздың 10 жылдығына байланысты үш ай акция жарияладық біздің Алматы, Астана, Шымкенттегі орталықтарда. Сонда ел тіптен бір 50 мың теңгеге арзан болса, соған жүгіріп жатады. Өйткені енді материалдық жағынан қарайды ғой, енді қалтасына шақ келмейді көбінесе экстракорпоральды ұрықтандыру. Одан кейін мынау үміт сәулесі деп біз бір акция жариялап бірен саран пациенттерге тегін экстракорпоральды ұрықтандыру жасау әдісі туралы айтқан кезде тіптен жазып атқан хаттардың легі тоқтар емес. Сондықтан мынау әрбір 5-6 отбасыда осы мәселе бар. Орталықтарға алғаш барғанда ерлі зайыптылар нені ескеру қажет? Ең алдымен медициналық тексеруден өту керек. Маман қандай емдеу шараларын жүргізу қажет екенін айтып, жөн сілтейді. Егер ұрықтандыруға жіберілсе, 2 күн ішінде бастан аяқ тексеруден өткізіледі. Кей жағдайда 1 айға созылуы мүмкін. Ол әйелдің организміндегі өзгерістерге байланысты. Содан кейін келіншектердің циклына орай 1 ай күту қажет болады. Циклдың 2-ші не 3-ші күнінде дәрілер салына бастайды. 10 күн ішінде ұрық алу процедурасы жүргізіледі. Бірақ осы тірлікті бастамас бұрын ерлі зайыптылар ең алдымен психологқа барғаны жөн дейді мамандар. Бізде бірінші есептеп ойланып, содан кейін барып қана бару керек экстракорпоральды ұрықтандыруға. Дәрігердің қорытындысын естіп, не күтіп тұр, қандай қаражат кету керек, қандай шыдам керек, қанша рет жасауы мүмкін, прогнозы қандай. Мысалы, әрбір жасқа, әрбір жағдайға, мысалы, адамның организмі бәрі бірдей емес қой, әркімнің біреудің 10-15 пайыз ғана мүмкіндігі бар. Біреуінің, мысалы, бала көтеру бір айда 50-60 пайыз мүмкіндігі бар. Соның бәрін дәрігер басын ашып айтып береді ғой алғашқы қабылдау кезінде. Сол себепті олар солай психологиялық тұрғыдан дайындайды. Бізге келетін пациенттерге біз психологқа бар десек, мысалы, олар түсінбейді көбінесе. Бүгінде Қазақстанға сәби сүйгісі келетін көрші ел азаматтары да келе бастады. Олардың арасында Өзбекстан, Ресей, тәжікстандықтар бар. Себебі өз елмен салыстырғанда Қазақстанда баға екі есе арзан. Ал нәтижесі осыдан 23 жыл бұрын 10-15% болса, қазір 70%-ға дейін көтерілген.